طوبى للأم التي ولدتك وأرضعتك. بل طوبى للذين يسمعون كلام الله ويطيعونه. علمنا كيف نصلي كما علم يوحنا تلاميذه. متى صليتم قولوا أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطنا اليوم، واغفر لنا خطايانا كما نغفر لمن يذنب إلينا، ولا تدخلنا في تجربة، لكن نجنا من الشرير. في الكتاب المقدس يعلن الله أن المسيح سيأتي ليكون مخلص هذا العالم، وحياة يسوع تقدم لنا الدلائل على أنه كان حقاً من تحدث عنه الأنبياء. فإشعياء تنبأ بأن العذراء ستحبل وستلد ابناً، وبعد قرون كانت ولادة يسوع تحقيقاً لهذه النبوة. أعلن الكتاب المقدس أيضاً أن القدوس المولود من العذراء سيدعى ابن الله، وهكذا كان يسوع ابناً لله، ليس من منظور جسدي طبيعي، بل من ناحية روحية. ونحن نرى هذا واضحاً في الكيفية التي عاش بها يسوع حياته، إذ شفى المرضى وغفر خطاياهم وردهم إلى الله، واعداً إياهم بنصيب في ملكوت السماوات، ثم قدم نفسه ذبيحة للتكفير عن خطاياهم، وقام ثانية قاهراً الموت. قال يسوع عن حياته: ليس أحد يأخذها مني، بل أنا أضعها من ذاتي. لم تتمم حياة يسوع نبوات الأنبياء فقط، لكنها أكدت أيضاً حق كلمة الله المقدسة. فقد قال الأنبياء قبلاً: إلى الأبد يا رب كلمتك مثبتة في السماوات. ويسوع نفسه قال: السماء والأرض تزولان، لكن كلامي لا يزول. جاء يسوع ليمنحنا ملء الحياة، لكن الإنسان عصى الله في جنة عدن، مختاراً أن يحيا كما يريد، وبهذا انفصل الإنسان عن خالقه. يعلن لنا الكتاب المقدس أننا جميعاً أخطأنا، ويعلن أن عقاب الخطية هو الموت، أي موتاً روحياً بابتعاد أبدي عن الله. لكن كما قدم الله لإبراهيم ذبيحة كبش عوضاً عن ابنه، هكذا أرسل الله يسوع المسيح ليموت بدلاً عنا. وهكذا أصلحت حياة يسوع وموته وقيامته العلاقة بين الله ومن يؤمنون به. وأولئك من يتبعون يسوع لا ينالون فقط غفران الخطايا، لكنهم قد نجوا أيضاً من دينونة الله الأبدية، ضامنين لهم مكاناً في الفردوس مع الله إلى الأبد. يقدم لك يسوع اليوم حياة جديدة وخلاصاً من سلطان الخطية، وهذا لا يعني اتباع دين جديد، لكنه إيمان بعمل يسوع الذي قال: ها أنا واقف على الباب وأقرع، إن سمع أحد صوتي وفتح الباب أدخل إليه. وهذا يعني أيضاً اللجوء إلى الله، واثقاً أن يسوع سيدخل حياتك غافراً خطاياك ومغيراً إياك إلى الإنسان الذي يريده. ولا يكفيك أن توافق فقط على ما تسمع الآن أو أن تختبر شعوراً عاطفياً، فنحن نقبل نعمة يسوع بالإيمان تعبيراً عن إرادتنا هذه. وحين تكون على استعداد لاتباع يسوع المسيح، فيمكنك عندها أن تخاطبه شخصياً من خلال صلاة بسيطة. قد ترغب الآن بأن تسلم حياتك لله. إن رغبت بهذا، فيمكنك أن تصلي هذه الصلاة بصمت في قلبك.
أيها الرب يسوع، أنا أحتاج إليك. أشكرك لأنك مت على الصليب لأجل خطاياي. أعترف الآن بخطاياي وأتوب عنها. أنا أفتح الآن باب قلبي وأقبلك مخلصاً ورباً. أشكرك لأنك غفرت لي خطاياي ومنحتني حياة أبدية. اجعلني ذلك الإنسان الذي تريدني أن أكونه. بينما أصبح واحداً من أتباعك. آمين. قال يسوع عمن يؤمنون به: خرافي تسمع صوتي وأنا أعرفها فتتبعني. لتختبر حياة البركة التي وعدك بها يسوع، عليك أن تتحدث إليه في كل يوم بالصلاة وأن تقرأ كلمته. أخبر عما صنعه في حياتك والتقي بآخرين ممن أحبوه وتبعوه، وتذكر وعده الرائع: دفع إلي كل سلطان في السماء وعلى الأرض، وها أنا معكم كل الأيام إلى انقضاء الدهر. Сені тапқан ана қандай бақытты еді, қадірлі ұстаз. Құдай сөзін естіп орындаушылар одан да бақытты. Жахия шәкірттеріне үйреткендей бізге де Тәңірге сиынуды үйретіңіз. Құдайға былай сиыныңдар: көктегі әкеміз, киелі есімің қастерленсін, патшалығың келсін, көкте болғандай жерде де еркің орындалсын, бізге күнделікті нанымызды бере көр, өзімізге кінә жасағандарды кешіргендіктен біздің кінәларымызды да кешіре көр, бізді теріс жолға түсірмей жамандықтан сақтай көр. Әумин. Құдай әлемді құтқаратын Мәсіх жерге келеді деп киелі кітапта алдын ала білдірді. Исаның өмірі оның расында да пайғамбарлардың алдын ала айтқан Мәсіх екенін дәлелдейді. Ишая пәк қыз құрсақ көтеріп ұл туады деп пайғамбарлық сөз айтты. Бірнеше ғасырлардан кейін Исаның дүниеге келуі осы пайғамбарлық сөзді орындады. Киелі жазба пәк қыздан туылатын ұл Құдайдың рухани ұлы болады деп жариялады. Яғни Исаға тәндік мағынада емес, рухани мағынада Құдайдың ұлы деген ат қойылды. Біз мұны Исаның қалай өмір сүргенінен көреміз. Ол адамдарды ауруларынан сауықтырып, күнәлерін кешірді. Иса адамдарды Құдайға қаратып, оларға Құдайдың мәңгілік патшалығын уәде етті. Иса өзінің өмірін адамдардың күнәлері үшін құрбан етіп, өлімді жеңіп қайта тірілді. Иса жанымды ешкім менен тартып алмайды, оны өз еркіммен қиямын деді. Исаның өмірі пайғамбарлардың алдын ала айтқандарын орындауымен қоса Құдай сөзінің шындығын дәлелдеді. Пайғамбарлар Құдайдың барлық сөздері пәк, таза, уа жаратқан ие, сенің сөзің мәңгілікке бекітілген деді. Иса: аспан мен жер жойылатын болады, бірақ менің сөздерім еш жойылмайды деді. Иса бізге мәнді, жарылқаулары мол өмір беру үшін келді.
адам ежелде пейіш бағында Құдайға мойын сұнбай, өз жолын таңдаған еді. Адамның істегені оны жаратқаннан ажыратты. Киелі кітапта бәрі де күнә жасады, ал күнәнің нәтижесі өлім деп жазылған. Яғни рухани өлім, Құдайдан мәңгі алшақ болу. Құдай Ибраһим пайғамбардың ұлының орнына құрбандыққа қошқарды бергені сияқты, біздің орнымызға да Иса Мәсіхті құрбан болуға жіберді. Исаның өмірі, өлімі мен қайта тірілуі Құдай мен оған сенім артқандардың арасындағы қарым-қатынасты қалпына келтірді. Сондықтан Исаның соңынан еретіндердің күнәлері кешірілген және олар Құдайдың жазасына ұшырамайды. Олар жұмаққа баратынын және онда Құдай мен мәңгілік бірге болатынын біледі. Иса қазіргі таңда әрбір адамға осындай шынайы өмірмен күнәнің құлдығынан азат болуды ұсынады. Бұл дінді ұстану емес, қайта мен есік алдына келіп қағып тұрмын. Кімде кім даусым десіп есік ашса, мен оның жан дүниесіне еніп, онымен бірге дастархандас боламын деп айтатын Исаға сену. Исаға сену дегеніміз Құдайға қарап, Исаның күнәлерімізді кешіріп, бізді өз қалауына сай адам ету үшін жүрегімізге кіргеніне сену. Исаның осы шындықтарын жай ғана ақылымызбен не сезімдерімізбен түсініп қабылдау жеткілікті емес. Біз Исаны Құдайдың рахымы мен сенім арқылы қабылдаймыз. Ал бұны біз тек өз еркімізбен ғана істей аламыз. Иса Мәсіхтің соңынан ерем дейтіндер онымен мынадай жай қарапайым мінәжат арқылы тілдесе алады. Бәлкім дәл қазір сіз де өз өміріңізді Құдайға ашуға дайын боларсыз. Егер солай болса, Иса мен жүрегіңізде мынадай мінәжатпен тілдесе аласыз. Ием Иса, мен саған мұқтажбын. Менің күнәлерімнің құнын өтеу үшін, айқыш ағашта жаныңды қиғаның үшін рахмет. Мен күнәлерімді мойындап, оларды істегеніме өкінемін. Өмірімнің есігін саған ашып, сені құтқарушым және ием деп қабылдаймын. Күнәлерімді кешіріп, мәңгілік өмір сыйлағаның үшін рахмет. Мені өз еркіңе сай адам етіп өзгерте көрші. Сенің жолыңмен жүруді қалаймын. Әумин. Иса өзінің жолымен жүретіндер туралы былай дейді. Менің қойларым даусым десіп бағынады. Мен оларды жақсы білемін, олар маған еріп жүреді. Иса уәде еткен жарылқауларға мол өмір сүру үшін Исаның соңынан еретіндер онымен күнделікті мінәжат арқылы тілдесіп, оның сөзін оқып тыңдайды. Басқаларға Иса туралы айтып, оны сүйіп, соңынан ергендермен жиі кездесіп жүреді. Исаның тамаша уәдесін есіңізде сақтаңыз. Маған көк пен жердің барлық билігі берілген, естеріңде болсын. Мен бұл дүниенің ақыр соңына дейін әр күні өздеріңмен бірге болып сендерге жар боламын.